Сәлем алейкум! Сабалар хайыр олсын! Эфирдер үхи яд рубрикасы Вияны тестымыз. Бүгінгі тестымыз анлавымызның сырларыны көстерір, вета биятымызны да ача біле. Башлайық мы? Бүгін біз күлітлер іле табиятымызнен да яқынча таныш олажақмыз. Шынды есер есімге бақып, көзіріңізге бүрінші түшкен күлітні сечіңіз. Бірінші ресіні сешсеніз, сізің күшлі табиятыңыз бар. Ве инсанлар арасында сіз ұзыны лидер оларақ тұтасыныз. Қиынлықлардан ве давалардан қорқмаған инсансыз. Олар сізіні аксыне, әрекетлерге ілхамландыра. Күшлі инсан оларақ башқаларға ойс қануларына көстересіңіз ве инсанлар оларға реайет етелер. Лекен тек яқшы тарафыны тұшынып, әркеске яқшы олсын деп әрекет етесіңіз. Базыда ойс дегеніңізден қайтмақ ве инсанлар мен емшақ олмақ білмек керексіңіз. Портақал түстегі күлетіні сечіп алсаңыз, сіз дүнияға ачық бұңылмен бақасыңыз. Ве достылар арасында өзіңізіні яқшы дұясыңыз. Омырге шен тараптан баққаныңыз себебінден инсанлар сізіні севе ве үрмет етелер. Сіз шен шырамет ве мераметлі инсан оларақ адамларға дайыма дестек көстересіңіз. Яны компанияларда сіз ұтанча қоласыңыз, ләкін өзіра әм шақа етесіңіз, әм шыңленесіңіз. Санатны да севесіңіз. Тек яңғыз қалған вақытта IT, GD меселелері ақында түшінмеге башлайсыңыз. Бұ сіз үшін бір артлықтыр ве ойс пікірлеріңізден бошамақ үшін бір вақыттыр. Үшінші ресіні сешсеңіз, сіз ғайретлі ве шен адамсыз. Сізің көңіліңіз дайыма генчтір. Сіз инсанларыны ілхамландырасыңыз ве оларының кейфлеріні де көтересіңіз. Базыда сізің актив яшайшыңыз инсанларыны қорқуза. Сіз өзіңізні бір генч кібі алып барасыңыз ве дайыма яны эмоцияларға ынтыласыңыз. Ойс дұйғыларыңызны доғыру ішлетмесеніз, сіз давайяда хасталықларға оғрай білесіңіз. Табиятыңызға көре сізге экстремал спорт чешітлері келіше. Дөртінші ресіні сешсеңіз, сіз яқшы пікір көрсетесіңіз ве ойс мақсатларыңызға дайыма ұрышесіңіз. Сіз ойс өміріңізні істегеніңіз кібі япа білесіңіз. Өзіңізні доғыру тұтмақ ве ойс яшайышыңызны насыл доғыру планлаштырмақны білесіңіз. Сіз месул ве пунктуал инсансыз. Этрафтаки адамлар сізге инанмақ мүмкін олғанын білелер. Ойс мақсатларыңызға сіз қолайлықмен еріше білесіңіз. Бешінші күлітін сешсеңіз, сіздің күшлі интуицияңыз бар ве сіз әр шейні дұясыңыз. Сізге тұрмыш, омур ве іштимаи меселер мирақлыдыр. Сізден яқшы ве икметлі бір философ чықа біле. Табиятыңыз пек мирақлыдыр, шының үшін басы инсанлар сізні аңламай қала. Сіздің санатқа ве динге мирағыңыз бар, лекін ойс табиат чизгілеріңізні өзіңізді сақламаңыз, чүнке сіз кібі инсанларда бар ве сіз оларны мұтлақ таба білесіңіз. Іште бойлі мирақлы тестіміз бүгін олды. Рухият рубрикамызны қачырманыз, яқшы қалыңыз.